Жуалыдағы жұмыстар жүйелі. Айтар болсақ, өндіріс бағытында қазірде 4600 кәсіпкерлік нысан бар екен. Ал осы кәсіпкерлік саласынан аталған аймақ 7 миллиардтан астам өнім өндіріпті. Бұл әрине бір ғана бағыт. Ал қалған индикаторлар бойынша көрсеткіштер қандай. Аудан ахуалын барлау үшін облыс әкімінің тапсырмасымен баспасөз туры ұйымдастырылған еді. Толығырақ тілшіміз Нұрлан Әбдікәрім тарқатсын. Жуалы ауданы қытымыр қысқа қарын жиі көрсететін қарлы аймақ, сондықтан қысты күні орын алатын төтенше оқиғаларға қажет техникалар мен материалдар осында әкелінген. Тіпті жылыту учаскелердің көпшілігі осы ауданда. Биылғы жылы жол таңдамайтын трикол алып көлігінің де санын артыпты. Жалпы 18 техника сақадай сай. Бүгінде мамандар қызу жұмысқа кіріскен, ал жолдардағы қауіпсіздік кезекшілік режимінде қадағалану үстінде. Бұл жерде екі зонаға бөлінеді, яғни Шақпақ өңірі мен Күйік өңіріндегі аса қауіпті аймақ болып есептелінеді. Бұл жерде арнайы жылыту пункттері қарастырылған. Жылыту пункттеріндегі төсек орындары, бірінші қажетті азық түліктер және жылы киімдермен қамтамасыз етілген. Күйік асуында және Шақпақ ауылдық округінде мектептің базасында ұйымдастырылған. Келесі аялдама Мақсары майын өндіруді мықтап қолға алған өндіріс орны болды. Серіктестік 23 адамды жұмыспен қамтып отыр. Өндірістің қуаттылығы тәулігіне 50-60 тонна өнім шығарады. Жалпы жобаның құны 77 миллион теңге. Бұл серіктестік қазірде Мақсары майын Бельгия, Қытай елдеріне экспорттауда. Аталған аудан баламалы энергия көздерін дамытуды да дөңгелетіп келе жатқан тілге тиек етер болсақ, қазірде Көксайдағы су электр станциясы іске қосылуға дайын тұр. Жоба құны 13,2 миллион ақш доллары. Тәулігіне 18 мегаватт электр өндіруге қуатты екен. Открытие будет ко дню независимости. Бұл жобада 5 су қондырғысы болады. Қазірде 2-у іске қосылмақ. Жуалы ауданын түгелде электр көзімен қамтамасыз етеміз. 50 адам жұмыс істейді. Австрия елінен бір маман келген. Ашылу рәсімі тәуелсіздік күнінде болады. Айта кетейік, қазіргі таңда аталған аудандағы индикаторлар көлемінің былтырғы жылмен салыстырғанда жоғары екенін байқалады. Аудан әкімі Нарбай Ергебеков әлеуметтік экономикалық көрсеткіштердің артып келе жатқанын айтады. Мысалы, 9 айдағы ауданның өзіндік өнімі 36 миллиард теңгені құраған, яғни өткен жылдан 17.7%-ға артық. Бізде биылғы жылы картоп өнімі 240 центнерден өнім алдық, ал енді көкөністен 245 центнерден әр гектардан өнім алып отырмыз. Ет өнімі бізде 1.5%-ға. Сүт өнімдері 1.7%-ға артып отыр. Міне осы көрсеткіштердің өзі де біздің ауданымыздың ауыл шаруашылығында саласында үлкен өзгерістер барын және өсім барын айтып кетуге. Айта кетейік, Жуалы ауданы туризм бағытында да жоспарлы жұмыстарын жүйелі жүргізіп отыр. Аталған бағыттағы ірі жобалардың бірі Қаралма таушаңғы кешенінің бүгінгі таңда барлық жобалы жұмыстары толығымен аяқталған. Сонымен қатар ауданда жазғы сауықтыру орталықтарын ашу және де Барқуап қалашығының қазба жұмыстары да жалғасуда. Сондықтан аудан әкімі қызу жұмыстар мен құнды жобалар әлі алда екенін алға тартады. Нұрлан Әбдікәрім, Лесбек Әбдіжаппар, 77 News, Жуалы ауданынан.